босағаңнан енсем дейтін, құлашын құлагердей кеңсермейтін. Біз шыққанша көрермен кетіп қалып, уақыт болар деп ем кемсең дейтін. Сөйтсем мұнда ел жұрттың бәрі отыр ғой, оңаттап босағаңнан енсем дейтін. 6 айлық ағайынға мың рахмет, ақындардың дидарын көрсем дейтін. Өлеңге деген ыстық махаббатты өмірде еш нәрсемен өлшенбейтін. Біреулер бұл қазақты міншілдеп тұр, біреулер бұл қазақты күншілдеп тұр. Алтайдың бауырындағы дүбірлі той қазақтың кім екенін білсін деп тұр. Ассалаумағалейкум айт Алтайдағы ел, бір шетің зайсан менен күршім деп тұр. Қаратайдың елінде жарқ етсем деп, қар өлеңнен ап келдім қылышымды өткір. Алтайын алып шықсаң да айзын қанбас, Алтайдың топырағы тылсым деп тұр. Топқайыңның ұлдары сыршыл деп тұр, Шыңғыстайдың ұлдары шыншыл деп тұр. Ордалы орағамның шаңырағына кел алмай қалған ағам жүрсін деп тұр. Төр Алтай 4 күн бойы дүбірлейді, тойсыз өткен күндерім құрсын деп тұр. Алтайдың бауырындағы мына тойдан Алталаштың жүрегі дүрсілдеп тұр. Тәуекел тұрса бойдан жыр туындап, қояды жақсылыққа жұртырымдап. Қалада ғұмыр кешіп жатсам дағы, ойымда жоқ ауылды күлкі қылмақ. Катонға келіп бүгін мәз болдым ғой, түсіндіре жатармын мүмкінімдап. Мен үшін қаладағы көп көліктен ауылдағы сиыр мен жылқы қымбат. Қаланың қаптап кеткен заңдарынан ауылдың жазылмаған ғұрпы қымбат. Қаланың йогурты мен кефирінен ауылдың айраны мен құрты қымбат. Қаланың жылтыраған бұйымынан ауылдың сынық сайман мүлкі қымбат. Ауылдың ең қымбатын енді айтайын, әзірге сырларымның сырты жұмбақ. Айтыс десе жегенін жерге қойған, Катонның көздеріңдей жыртығын бар. Бұл елдің қыздырсам деп жарыстарын, өлеңнің ақ байрағын тағы ұстадым. Ықыластың қызымен айтысам деп ықылас Фатиқамды бағыштадым. Бұл Гүлжан осы ауылдың келіні ғой, өрнектің жігіт екен табысқаның. Келіннің көреміз деп шабыстарын, келген шығар туыспен таныстарың. Қайын жұрттың алдында қайқаңдамай, өзеннің де көрсетші ағыстарын. Әйелін аламанға қосып қойып, бала қарап отырма арыстаның. Келін деген ас үйде жүруші еді, баяу ғана шығарып дауыстарын. Ет асат қонақ күтет шай құяды, сен неге қызметтен алыстадың? Катонның келіндері мықты екен ғой, додадан қаламайтын қалысқанын. Ақ орамал тағынып айтыс болса, қар өлеңмен қорғайтын намыстарын. Аламанның төріне кірген күлік, Алла жазса кетпей ме жүлдеңділіп. Түркістанда студент болып едің, қуат алып жүретін күннен күліп. Сен барғанда айналып облысқа, Түркістанды жібердің түрлендіріп. Осынау қасиетіңді байқағасын, шығысқа шақырған-ау бірден біліп. Сен келгелі Катонда аудан болып, нарыңнан бөліп апсың іргеңді нақ. Гүлжандай келініңе сөз берейін, әр жердің қасиетін жүрген біліп. Табаны тиік беткен топырақты, табан асты жіберер гүлдендіріп.
болса жекпе-жектің жеребесі, жұртымның бірге қозып делебесі, Түркістанды гүлдендіріп кеттің дейді, жайылсын ал бірліктің керегесі, Катонды да көркейтіп жатырсың деп, жалындап ұштағамның өлен оты, келіннің аяғынан дейді қазақ, біздің жұрт ырымдарға сенеді осы, табаным тиген жерді гүлдендірсем, қадамынан нұр жауды деген осы. Түрің намысыңды қорғау келмеп бедім, осы еді еркіндікпен ер жеткенім. Мен осы кей жандарға таңғаламын, аруды азаматтан кемдеп бедің. Әлия мәншүгіңдей жауға шапқан, солардың ерлігі мен еді жеткенмін. Ұлт анасы Ұлжан мен зерелердің тәрбие тағлымы мен теңдескенмін. Дана гүлде данана болған кеше, келінін Төле бидің көрмеп бедің. Бір жан сал келген кезде, Айгерімде білесіз ән әуенін өрлеткенін. Дәл солардай бағамды білгенен соң, жарымның қолын ұстап ермеп бедім. Өкілеп ақ келінді топқа қосып, бағамды одан сайын өрлеттелім. Келінді қызметтердің бәрін жасап, ана боп ақ бесікте тербеткенмін. Айтпақшы жан жарыңда ақын едіп, өнерін ел ішінде көрмеп бедің. Аягөздей апамды алған кезде, сертіңді ерге лайық бермеп бедің. Содан бері шектеліп саханадан, елемей ел алдында еңбектерін. Қанша қыз отбасының құрбаны боп білеміз көздің жасын гүлдеткенін. Сүйгенін ас бөлмеге қамап ұстар Катонның жігіттері сендеп бедің. Жиналып туыс туған таныстарым, басталып аламан дел жарыстарың. Бойыма жұқса дарын бабалардан, тойын ел татымды жыр табыстармын. Қаратай қорғап өткен бұл күндері, басына қонып отыр қалық таудың. Телегей текті туған төр аман ба, бүгімей ашқан биік шабыттарын. Әбдікәрім болысым мектеп ашып, білімнің биігімен ғарыштадың. Өткенгі Оралханның сөзін жаттап, тектелді тамырынан танып бардым. Тидахымет Әшімхан бабам шіркін, елге еңбек етуден жалықпадың. Тудырған қалиқандай құламасын, әуенін сағыныштың салып қалдың. Алматыдай өлкеде өлсе дағы, денеңді туған жер деп бағыштадың. Кең сайдың кереметін керек етпей, қоңқайдың баурайынан арушпадың. Мәңгілік ел мақтанар ерлер туған, ән қылып шағалаңдай шарықтармын. Қызыр сүйген қызыңды қолдасаң жұрт, құламай қыраныңдай қалықтармын. Етегін жайлап жатқан төр Алтайдың, мекені амансың бел алыптардың.
сен деп атап отырсың, әніңе әуелеген сап отырсың. Найманның қызын алып шығысымнан баянды бақытыңды тауып отырсың. Өзіңде күйеу бала болмайсың ба, бүгін неге есіңнен танып отырсың? Күйеу боп гүліңді төк дейді қазақ, өлеңмен алдартыңды жауып отырсың. Мал сойып отын жарып, суын тасыр, ал сен болсаң жұлдыздай жанып отырсың. Күйеулік қызметіңді атқармастан, келінге келіп айып тағып отырсың. Атаңның бір тойында қызмет етпей, төредей төрге келіп нағып отырсың. Айтыс боп төр Алтайға бұрдық батты, қашанда айтылғанға шындық қатты. Жағдайын отбасының жасаймын деп міндетін азаматтық бұлжытпапты. Жүресің сауық сайран күнде құрып, сыр айтып сұлуларға жырғып тәтті. Сөзің семіз болсаң да өзің арық, басыңды шайқай берме шұлғып қатты. Ас үйден шықпаса да жан жарыңыз, ағатай бойыңа еш шыр жоқпапты. Бұндайда жырламайтын ақын бармай, бұндайда еңбек етпес хақым бармай. Гүлжанау ұзағынан сөз сөйледің, отырмын саған қарап оқырмандай. Мен өзі бір нәрсені түсінбедім, болдың ғой бір қызыққа батырғандай. Ағайын келіндерің асықпайдау, абысынмен шай ішіп отырғандай. Ақының сөз сөйлесе атамандай, дәл бүгін елге жырын атағандай. Толғауың тым ұзаққа созылды ғой, қыз күнін есін алған апалардай. Өлеңдерің өзендей ағып жатыр, шаяандай тіліменен шағып жатыр. Дейсің бе Наймандардың күйеу баласы, қызмет қылмай бүгін нағып жатыр. Пайғамбарда сыйлаған күйеу баласын, Наймандарда осындай таным жатыр. Әйеліңді айтыстан шектедің деп, бұл неге маған айып тағып жатыр. Астанаға қамалған ештеңе жоқ, Астанада білімін алып жатыр. Әужекеңнің жолымен ғылым қуып, тарих пен тағылымды танып жатыр. Дәл қазір декреттік демалыста 4 айлық сәбиімді бағып жатыр. Сондықтан әпкең үшін алаңдама, жездеңіз оған барын салып жатыр. Катонның туризмі секілденіп, қатынымда жыл сайын дамып жатыр. Өр Алтай өлең едің, дастан едің, түркілік тарихымның бастау едің. Төріне тектілердің келім болып, төркініңді Қытайға тастап едің. Мен саған бір оқиға айтып берем, шертетін мейірімнің рас дәлелін. Мынау аппақ дүние деп аталған орағамның повесін ашқан едім. Шыңғыстайға немістің қызы келіп, Катонның мекен қылған қасқа белін. Ауылдастар құшақ жайып қарсы алыпты, көрсетіп тектіліктің басты әдебін. Алла берген бақытты бағалай біл, айтатын ештеңем жоқ басқа менің. Алтайдың даласында алшаңдай бер, аман боп бала-шаға асқақ ерің. Бұл жаққа келін болып келгеннен соң, біреулер кемсітеді деп саспа келін.
Катон дейтін қонақжай ел емес пе, пейіліңнен айналдым асқақ елім. Келінді кеудесінен итермейді, немісті бауырына басқан елім. Мәгейгәгім, мәгейгәгім, Катоным қасиетті қайнар бұлақ, басыңа батпандай боп байланды бақ. 300-дің даласынан туристер көп, 360 күн бойы сайран құрат. Каппадокия, Дубайды мақтаған мен, Катондай болсын олар қайдан бірақ. Алтайдың Алатаудай жігіттері атыңды Алталашқа айбар қылат. Катон жаққа аэропорт саламыз деп алаңдап күні түні қайғалдырат. Катонның жігіттері аман болса, қазақ түгіл әлемді қайран қылат. Сарайыңнан самолет ұшпақ түгіл, сазыңды саралтынға айналдырады. Әгейгәгім, әгейгәгім. Алтайым жылдан жылға абаттансын, Алталаш аузын ашып қарап қалсын. Мен сіздерден сүйінші сұрай келдім, ақынның әрмен қарай ән ақтарсын. Қалихан атындағы өнер мектеп ашылат деп ақпарат таратқаншын. Сені соған ұстаз қып алдырыпты, сенім менен үміттің бәрі ақталсын. Келер жыл осы айтысқа кем дегенде бір шәкірт шығаруға жарап қалсын. Қалихан атындағы сол мектебің қарыштап алға қарай қанат талаптансын. Бұл жақта Сұлтан Махмұт ұстаз болған, ұстаз боп өткен жылы парақталсын. Қалихан атындағы сол мектепте ұрпақтардың ұлы жолы сабақталсын. Сұлтан Махмұт атамдай ұстаз болып, өнердің сұлтандары қанаттансын. Әгейгәгім, әгейгәгім, Қар салса қалың қазақ дала кеуде, қамшы басып сөйлерміз қара керге. Сен енді бұдан бұлай мұғалімсің, тәуір өлең ұсыншы тәмәм елге. Әужекең айтыстарға шақырды деп, шабаданды көтеріп шаба берме. Шәкірттерің ұстасыз қап қоймасын, бас көз жоқ андамында бара берме. Қалихан атындағы сол мектепті ашылмай жатып өзі жаба көрме. Айтысатын бір шәкірт шығар алмай, қайын жұртта ұятқа қала көрме. Қарағым Қаратайдың қалың жұртын қаратып алып жүрме қара жерге. Әгейгәгім, әгейгәгім. Төсіне туған елдің ат байладым, түріңде айтылсын деп тәтті ойларым. Ұлтымның мұрағатын сақтау үшін өнердің болашағын қатты ойладым. Келмейді ақын болып жаралған соң арманын арғымақтың қақпайлағым. Әужекең айтыс десе жетіп барам, шабытты тұлпарымның тартпай жалын. Бір әулетке келін боп отырсам да, басын қазан ошақ басында қап қоймадым. Тұлғаларды толғатқан топырақтың жұлдызы мәңгі жанар сәтті ойладым. Сондықтан саруайым жемегейсіз, неліктен біздер жайлы қатты ойладың. Қайын жұртты қаратпай қара жерге, көтерем аталардың ақ байрағын. Жырыммен ал жұртымды ойландырам, тамаша қалсын десе тойдан бір ән. Атамның атында
сол мектеп ашса, жиып ізгі жақсыны тойландырам. Жанырыңды айтыстай жақсы үйретіп, тамырымды тереңге бойландырам. Өлеңге құштар болған ол мен қызды жинаймын, алыс жақын ойдан қырдан. Өзім шетке кеткенде шәкірттерді тәптіштеп тапсырмамен жайландырам. Жаттатып Төралтайдың алыптарын, жолына бабалардың байландырам. Шалқытып шәкірттерім ән салсегер, балқытып катонымда майдан құрам. Катон жұртым жырыммен асқақтатам, түріңде әлі талай сайран құрам. Өлтірмей ұлылардың мұра, өшірмей ұлылардың жаққан шамын, өнердің ордасына айландырам. Жаратқан жар болған соң жасағаным, кең құшақ қонағыма ашаламын. Алтайға кеп арманда қалып кетпе, басында қалғандай боп қосыбаның. Сүйегін бұқтырманың жағалатсам, өзегі сол болмай ма мақалаңның. Рахыман көліне шомылдырып, мұзтаудың биігіне апарамын. Балғымызын ішкізіп берелімнің, кеңдігін көрсетейін сақарамның. Аршатынның аластап адышасымен, көрсетейін бозғараған жоталарын. Балын жеп балғарағай шақпаймыз ба, катонда елдің алып баталарын. Бірақ оның бәріне қаржы керек, отырған декреттегі жасанамын. Жолдасым мен алайын ақылдасып, артына шыққанан соң сахананың. Шыққандай Алтайға кеп есің мүлде, тыншыңды бұл табиғат кетірді ме? Апамыз іш қосада қалар мекен, катонның араласақ кешін бірге. Мен сұранып келгенде жолдасымнан, өзің жезде ұстатпай кетіп жүрме. Болды, ақындар, рауан, уақыт болды. Рахмет, қошемет ардақты ағайын. Қазылар алқасы 6-шы жұп ақындарымызға ұпай беріңіздер, бағалаңыздар. Бірінші бұл айтысты бастаған Рауан Қайдардың ұпайы 2-10, қалғаны 9. Рауанмен айтысқан Гүлжан Ықыластың ұпайы 3-10, қалғаны 9.